törtünkü tağımızı bölüm gün kavacalarımız. Bismillahirrahmanirrahim. Asakam kur, erekşem yerimde. Allah'ın adını bastayın. Birinci kurgun görünüşte kızıl nur. Tüste so kızıl nur men kuat. Kel sodan giyen kızıl jer görsetti. Ortası kızıl şetleri kara şemberde boldu da janjağının sarını şoktur olsun de görünüşte. Sodan giyen kurgun görünüş bir jasıl jasıl jer gör çap jasıl janağı üylerin bäri bir meş sıyaqta kilen sonday so orta kezinde de bir ülken sonday bir üy boldu bira üydün aqtın tüsü sonday bir süykümdü ademi boldu sonday bir süt sıyaqta bir appaq sonday üyler sonday görünse sodan keyin körsetkeni Germania elinin burungu başçısı Orsa el Merkel sosun Fransiyanın kadirgi президенті екеуі қосылып Украинаға қарай техникалар әскери техника мылтық жіберіп атқан сондай көріністе болды. Содан кейін көрсеткені орыс елі. Орыс елінде қара бұлт төніп тұр. Жаңбыр жауып тұр, бірақ жаңбыр емес, жаңбыр тамшының орнында от тамшылап тұр сондай көріністе. Содан кейін көрсеткені Өзбекстан елі жаз жадырап тұр. Екелінің ортасында шекара ашық. Жаңағы Өзбекстанның әскерлері қазақтар өткенде тік тұрып амандасады. Әскери не сияқты. Өзбектер өткен кезде бері қарай иіліп жаңағы сондай немен шығарып салады. Мұның бір мәнісі өзбектерге Алла Тағала соғында есік ашты, иман келді ма. Өзбектер қазір мынау парламенті осы несінде бас киім киюге оларған еді. Жаңа басшылығы олар тыйым салды. Міне осы Алланың, олар осындай Алланың мынау ризалығына осылай өздері биліктің өзі сол қадам басты. А біздің керінше, біздің ол билігіміз керінше болған өзбектерден де бізде әлдеқайда еселеніп тұрған нұрды соны жоюға тырысып жатыр. Осы жоюға тырысып жатыр. Мына жалаң басты, ана арсыздық қайта біз осылай еуропалық қазақ боламыз деп. Қырғызстан елінен қырғыздар өткенде бәрі Қазақстан туын ұстап бері қарай өтеді. Қазақстан еліне сондай көріністе. Сосын Тараз қаласында екі фабрика салынған аяқ киім. Сол жұмыс істеп жатқанын көрсетеді. Жаңағы шетелдерге бренд болып өтеді деді. Аяқ киімнің мынау өкшесінде сосын тілі дейміз ғой мына. Сол жерде алтын ғасыр деген таңбамен сондай бренд аяқ киімдер. Содан кейін көрсеткені Өскемен қаласында мырыш қайнатылып жатқан заводтар көрсетті. Ол да шетелдердің сұранысына сұранысы көп болады осындай. Содан кейін көрсеткені соңғы неде Түркіменстанда қара бұлт тұрды. Қара бұлт сосын Моңғолияда осында көріністі. Қара бұлт тұрды деген сөз енді сол мынау қазір қанша дегенмен бұл Қазақстанға неге тартылады? Тартылатын себебі біздің жеріміз деген осында ең мына биік жерге жатады. 9-ын санмен байланысты. Сосын біздің жеріміздегі әлемдегі ең жоғары дәреже әулие әмбиелердің бәрі қазақ жерінде. Мұхаммед пайғамбарымыздан басқа бүкіл дидердің бәрі қазақ жерінде. Яғни біздің ойпаттық қуатымыз әлде қайда көп. Қанша бір мейлі біздің қазақ жерінде қазір шынында хайуанданып кеткен, халықта хайуанданып кеткен жері. Мына билік бүкіл халықтың өзі масқабшыға кәпірге айналып кеткен, бірақ сонда да Алланың нығметі бәрі солар ғана бойларына сіңірмей шығарып тастатып жатыр да. Ана жаман асты ішін бәрі шамалдан құсыптайсың ғой. Қазақ қалың хәл сондай болады. Анан арам сіңіріп үлгіремеді. Табиғатпен немен аластады болады. Сосын әрине біз қуаттағаннан кейін біздің елімізге келгендер, сырттан келгендер өздері қуат алады, өздері сондай бір ерекше хәл сезінеді. Мына адам өзі ашуланайын десе ашулана алмайсың. Сондай дәрежеге жетеді да міне. Осыған қарай келе жатырмыз. Қабылды болсын. Әмин. Шаштарын бояған әйелдердің бастарын көрсетті. Көмірдей қап қара екен. Сонда ой келіп жатыр ана. Шаш бояғаннан сондай бас ауруы басталып жатыр ма, рак айналып жатыр ма ана. Түп шаштың түбімен құйқасымен андай сыдырылып түсіп жатқан сондай көрініс болды.
Одан кейін аспанда айдың толымен байланысты деп ойладым. Андай таяқшалар жап-жарық сары нұрдан болған ары бері ұшып жүрді. Дұрыс, мына әйелдердің шашынан мына Россияда сондай нейсан өте қатты сондай ана алмаз, янтар сияқты соны тастар алды деген ана 1000 тонна салмақпен ана әйелдердің сонда сонда бақыр басты алтын басты әйелдің бақыр басы ертегіде қазақта айтады ғой сонда әйелдердің шашы бұл бөлек болады мысалы алтын ана алтын деген өзін тартады ғой әйелдердің шашы мынау басы тазарған алтын болады енді сосын ортасында жіңішке ғана түтікше болады ана ақпарат солай жазылады ол әлі шаш толық зерттелмеген ғой сосын қарап отырсаң әйелдердің шашының өзінде де ана қимасы кесіндісі үш бұрыш болады еркектің шашы төрт бұрыш осы сонда соны неге еркектің шашы еркектің шашы төрт бұрыш әйелдің шашы үш бұрыш осының өзінде де ана әуре жерге шығатын шаштардың бәрі еркек әйелдердің бәрі үш бұрыш әйелдің сол ана әуре жеріндегі шашы басында тұр міне сол ана көрініп тұр ғой ғылым ғой енді бұл деген міне ол сол осындай жағдайда енді оны ана бояғаннан кейін ішіндегі ненің бәрі жабылады ақпарат айналым болмайды бұл да бір бірақ оны ол түсіне ме қазір біліммен осылай түсіндіруге де болады ал сосын кейін көзге көрінбес ана сары нұрлар таяқша сияқты аспанда былай ары бері ұшып жүрді содан бір ұшақ өте төмен ұшып өтті осы маңайдан өтті ғой деймін осындай иә сол бірақ астананың көшесінде осындай көшелік кегі бар осындай бір жағдай болады қаншада мына шетелдің ықпалын қазір бәрі шетелдің ықпалымен жұмыс істеп жатырмын мен шетелден қай жақтан тапсырдым деп қана ақша береді ана сендер қазір 9 миллион адам егілді деп жатыр осылардың бәрі қасірет енді бұл жерді нұрландырмайтын болса талай адамға адам тағдырын қысқартып жатыр 400 мың ма жас балдарға егіліпті осылардың бәрі айналып тұрғанда қазір түсінбейді ғой ертең бәрі соған келеді айта беріңіз сәлеметсіздер ме ордаға гауһар ана келді жаулығымен орданы аластады қаралық сылып түсірді таза жүрдік таза ас іштік жабық киіндік ер азаматымыз бен бала шағамызды екінші орынға қойып елдің қамын жедік бес уақыт намазбен иманымызды бекіттік тапқан баламыз бетімізге келмейтін еріміздің емеурінен ұғатын қазіргі әйелдер ұрпағын өзі құртып жатыр шет тілін білсең адам боласың үйірмелерге қатыссаң адам боласың деп би балет гимнастикаға үйретеді ертең ол қыз шешінеді туған анасы өзі де мәңгүрт қызы да мәңгүрт болып шығады сондай адамдарды өзің көріп отырсың басқа тілде заулап тұр бірақ өз ана тілін білмейді қазір осындайлар ел билігінде ел басқаруда әкесінің жазған өлеңдері мен шығармасын түпнұсқадан оқи алмайды мұндайлар халықты сүймейді өз тілінен дінінен ата тегінен ажырайды ажырап та қалды олар әке ана болып та жарытпайды бұл сендер сүріп отырған қоғамның соры сөйтіп отырып жақсы өмір сүргің келеді деп кетті гауһар ана ал қайырлы күн қазақ елі бүгін алматы қаласы сауық батыр ордасынан зікірден гөрі көріністі ақпараттармен гүлбақыт апай қайырлы күн баршаңызға зікір басталғанда мен телескоппен аспан әлемін көріп жатыр екем жерді көріп жатыр екем теңізді көріп жатыр екем жер шары кәдімгідей айналып жер шарында кәдімгідей өзгеріс болып жатыр екен одан кейін өмірге мен әлиямын мен мәншікпін деп әлия мәншік сияқты батыр қыздар келеді екен одан кейін үш ем ұл балалар көп келеді екен жаңағы үш ем ұл балаларды өмірге келе салып дереу үлкен теңізге лақтырды да қайтып шығарып алды сондағы ұққаным өмірге суға салса батпайтын отқа салса жанбайтын батыр ұрпақтар келеді екен рахмет шырын апай армысыздар құрметті қазақ елі бисмиллахи рахмани рахим бүгінгі жұма намаздан кейінгі зікірдегі көрініс ордаға домалақ ана келіп бауырсақтан
шашу шашты. Одан кейін Айша бейбі ана келді. Негізі көп аруақта келді. Байқағаным осы. Одан кейін Айша бейбі анамыздың қолында әдемі шымылдық болды. Бұл не қандай жүн неді келгенімде, бұл шымылдық келесі баратын орда болған енді. Келесі орданың үйдің пердесі шымылдығы деген дейді құрылды. Мұндай біздің неміз бар ғой, осы сол шымылдықтың астында тұрама, сондай мына әбзелдеріміз құрғандарымыз бар ғой, сондай шымылдықтың артында тұрама, сондай бір әдемі, сондай алтынмен оюланған әдемі, сондай кестеленген әдемі шымылдық болды. Одан кейін ордаға Зере анамыз келді, ұршық беріп кетті баршамызға, ұршық ұстайсыздар деп. Одан кейін Абай ата келді. Абай ата әрқайсымызға өзінің Абай деген кітабын сыйға тартып атты да, одан кейін көк аспанды көрсетіп, білім менен көкке көтерілесіңдер деп сондай нақылды сөзін айтып кетті. Одан кейін былай деп айтып жатыр да, жетенетін адамдарды ғана жетекелетіндерді ғана жетенеңіздер деп сондай не болды. Одан кейін Шоқан Уәлиханов келді, басыма келдіңіздер дегенге сондай ой тастады. Бүгінгі менің осы. Рахмет. Орақан абай, армысыздар, қазақ елі, бүгінгі жұма намазында зікірден алған көріністермен де әуелі күлгін-күлгін шариктер көрінді. Одан кейін Қ әрпі, К әрпі, Ж әріптер көрінді. Одан кейін жаңа күлгін түс дөңгеленіп чит-читі жайылып көрнектермен сондай көрініс болды. Арыстан баба, Айша бибі анамыз, Сарбай ата, Мүкаш ата белгілерін берді. Шығып келді табанынан. Қал болсын. Тыныштық абай. Сағынасыз қазақ елі бүгінгі көріністе түске бір қаланы көрсетті. Кәдімгі мұнарасы бар екен, Самарқанд деп келді. Сосын Тумарис ананы көрсетті. Басында аппақ орамалы бар екен, желпілдеп нұрланып тұрды. Сосын басында кәдімгі дұлғасы бар екен. Кенен Айша бибіні көрсетті. Айша бибінің басындағы ұшқыр ғана сәукелесі бар екен. Шетінде кәдімгі терінің алының нұр несі тігілген жұлағындай несі бар екен. Алының несіне жазылған. Бірақ орамалы оқысынында орамалы аппақ болып нұрланып сұлай көміс болды. Рахмет. Қал болсын. Ақпанның 8-і ақшам намазынан хабар. Бисмиллахиррахманиррахим. Көрініс болды. Өрт көрсетті. Қай жерде бедім? Америка деді. Өрттен өтті сол. Сосын Арсан баба келді, ордан аластап, таза араласып, қаралықтан сылып тастады. Әлеуметтік топты басыма тосып жатырмын деді. Зікірмен басым тазартып кетіндер деп. Сосын немізді күміс сумен өңешті тазартып кетті, ақпарат нықталсын деп батасын берді. Сосын тағы ем түсті жүрекке бүгін зікірде. Ассалаумағалейкім, кеш жарық, армысыздар. Бүгін ақпан айының 18-і. Кешкі ақшам зікірінен оқшата ордасынан алтын апа зікірдегі көріністеріңізді айта беріңіз. Кеш жарық жамағат. Бисмилла рахман рахим. Ля илаха илалла Мухаммад расулалла. Бүгін шырақтың зікірдің кезінде Айшана мен үлкен сұхбат болды. Айшана, қазақ болам десең, бесігіңді түзе деген бар. Бесігің түзелмей, еш уақытта қазақ бола алмайды дегендей ғып айтты. Енді одан неден бастау керек деген кезде, ананың жатырынан бастау керек деді. Баланың мекені бірінші, Алла Тағала жаратқанда, ананың жатыры деді. Сол ананың жатырында қысылып жатқан нәресте жүйкесі тозып өмірге келгенде бастан көбісі
ауру болып атыр дейді. Өйткені ол еркін жатырда еркін жата алмайды. Содан баланың жүйкесі тозат тыпырлап деп соны айтып жатыр. Одан кейін ол ананың жатырынан екінші мекенін табады дейді. Оның екінші ұясы бесік дейді. Сол бесікті қолға алыңдар дейді. Қазіргі бесікте кие қашқан дейді. Бұрынғы бесіктер ол ниет қылып, балаға дайындық жасап, соны жасап жататын дейді. Қазір бесікті жасағанда пұлды болсын деп жасайды дейді. Сосын сол бесікті бүкіл әулет пайдаланған дейді. Ол киенің үстіне кие, әр өзінің сәбиі жататын кезде ол бесікке қаншама аруақтың тілеуі болады дейді. Қанша рух оған дем салады дейді. Бесікке байланатын үкі, оның да үлкен қасиеті бар дейді. Ол қасиетті құстың бір тал қанаты болса да сол арқылы бесік қорғалып тұрады дейді. Тіл көзден, бәле жәледен сақталып тұрады дейді. Одан кейін түбек шүмек болу керек дейді. Шүмектің де үлкен қасиеті бар дейді. Енді адамның жаны мен малдың жаны өмір сүрмейді дейді. Қазақтың төрт түрлігі жоғалмау керек дейді. Адам баласы сол төрт түрлік малдың жаны мен байланысты дейді. Енді шүмектің өзі қойдың жілігімен істелмеді ғой. Сол арқылы оның баланың сол сүйек арқылы да ол баланың жаңа бойына келетін әсері бар. Тиетін жақсы әсері бар дейді. Сол ол бесікте жатқан баланың ұйқысының тыныштығы, дене бітімі, жұтатын ауасы да өзгеше болады дейді. Бүкіл әулет оны кие тұтып, ырымдап, бір жанұядан екінші жанұяға алып, балдарды сол бесікте өсірген. Сол үшін қазақтың бесігі әр шаңырақта кие болып сақталу керек дейді. Я қадірлері бесіктерді далаға лақтырып атқандар да бар ғой, пайдаланбаймыз деп. Yeah. Шүмектің бәрі пластмассы болып кетті. Yeah. Енді дұрыс қой енді. Сонда ол шүмектің өзін дайындайды екен ғой келер ұрпаққа. Оны қайнатып, қанша сағат тұзды суға, оны майлап, май суға қайнатып, жұмсартып, бекар істемеген шығар соны ата-бабаларымыз. Соны бесікті қолға алыңдар дейді. Содан тағы ұмытып барады екен ғой. Одан кейін оны шілде суы дейді. Шілде суының қасиеттілігі дейді. Ол шілде суына 41 періште кеп дем салып тұрады дейді. Бала ең бірінші суға салынғанда. Сол судан сақтап баяғыда баланың қызарған жерлеріне неткен ғой. Қазір оны ішкен істеп атқан жоқ, мұны соны ескертіп атыр. Шілде суына көңіл қою керек дейді. Баланың мойны, шаттарына, қолтықтарына дейді. Осы кездегі балдардың шатының, қолтығының, безінің шошынып кететіні де тамағының деген сияқты бір деңгілермен. Негізінде қойдың майының қасиеті үлкен зор. Сол шілде суымен сүртіп, қойдың майымен сылау керек. Енді қазіргі адамдарды жөнге салғаннан гөрі ананың жатырына түскен баланы осы бастан тәрбиелесеңдер, ертеңгі қазағың ғасырдан ғасырға қасиетті болады деп жатыр. Қазіргілер жүрдім бардым, оқығанын істеп жатыр дейді. Сол енді Айшаның бірінші ескертуі осы болды.